Ассалаумағалейкум достар, GameSkill арнасына қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осы өзімнің гильдияма набор жайлы айтатын боламын. Міне мен өзімнің гильдиям бар. Сол гильдияға сіздерді қалай кіре аласыздар, қалай кірулеріңізге болады, соны айтайын деп отырмын қазір осы видеода. Менің гильдиям жақында ашылған, қазір 2-ші уровень. Міне ID осындай. ID-ді сіздерге описанияға қалдырып кетемін. Енді мен сіздерге осы менің гильдияма қалай кіру керек екенін айтайын. Ол үшін сіздерде УС 1-70-тен жоғары болу керек, матч 90-ның аралығында болу керек, және де ранктарыңыз алмаз болу керек, алмаздан жоғары, ранг алмаздан жоғары. Және де ВК беседаларда және де гильдияда жақсы общение ұстау, яғни жақсы сөздер айтып, балағат сөздер айтып жүрмеу. Тағы да сіздерге қойылатын талап ол күніне кем дегенде 4-5 сағат ойнау, яғни сіздер күніне 4-5 сағат онлайн болуларыңыз керек. Және де сіздер осы бір аптаның ішінде ник өзгерту керексіздер. Яғни никті мынандай қылып қоясыздар. Менің мінеки профилімдегі менің нигімнің алдында ГС деген тұр, яғни сондай қылып қоясыздар. Яғни менің ВКонтактеме жазсаңыздар, қалай қылу керек екенін барлығын жазып жіберемін. Сіздер бұл неге бізден сіздерге талап, және де сіздерге біз өзіміз айтамыз, яғни қай кезде КВ-ға қатысасыңдар, қай кезде қатыспайсыңдар. Және де егер де сіздердің скиллдарыңыз мықты болып, күшті нәрселер көрсетіп, күшті ойын көрсетіп жатсаңыздар, мен сіздерге өзім никтеріңізді өзгертуге және де басқа нәрселерге көмектесемін. Бірақ та сіздер жақсы активность көрсету керексіздер. Және де сіздер осы гильдияға кіру үшін маған немесе менің офицерлеріме жазуларыңыз керексіздер. Сол кезде олар сіздердің барлығын тексеріп, УС, ранг, отрядта УС, дуода РУС барлығын тексереді. Сөйтіп барлығын тексеріп сіздерді қабылдайды. Мен бұл офицерлердің және де өзімнің ВКонтактемді осы неге қалдырып қоям, описанияға. Егер де мен ответ қайтармай жатсам, осы 2 офицерімге жазасыздар, солар сіздерді тексеріп, солар сіздерді қабылдайтын болады. Және де сіздерге айтайын деген барлығы осы. Менің гильдияма кіріңіздер. Сол кезде күшті күніге ойын болады, актив көрсетеміз, солай күніге комнатаға жеткіземіз. Солай ғана біз осы КВ-ларға шығып күшті ойындар көрсететін боламыз. Сіздермен болған GameSkill арнасы және де мен Али, сау болыңыздар.